Сәлем, достар! Бүгінгі видеода мен сіздерге Садраддиннің «Айға қарап» атты әніне гитарада разбор жасайтын боламын. Лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал енді бұл әннің аккордтарына келетін болсақ, қазір мен сіздерге баремен және баресіз көрсететін боламын. Енді баремен көрсететін болсақ, бұл жерде бесінші ладқа көтерілеміз. DM. DM бұл жерде мына бірінші саусағымыз екінші шекте, екінші саусағымыз төртінші және соңғы саусағымыз үшінші шекте тұрады. Бұл DM. Одан кейін үшінші ладқа түсеміз. GM. GM бұл жерде мынау бірінші саусағымыз бесінші және төртінші шекте тұрады, екінші саусағымыз. DM. Одан кейін А аккорды. Бұл жерде жаңағындай бесінші ладқа көтерілеміз және бареден кейінгі бірінші саусағымыз үшінші шекте, одан кейінгі саусағымыз бес, соңғы саусағымыз төртінші шекте тұрады. Ал енді баресіз бұл жерде АМ. Бірінші аккорд АМ-мен басталады. Бұл жерде бірінші саусағымыз екінші шекте, екінші саусағымыз төртінші, одан кейінгі саусағымыз үшінші шекте тұрады. Одан кейін DM. DM бұл жерде бірінші саусағымыз бірінші шекте, екінші саусағымыз үшінші, одан кейінгі саусағымыз екінші шекте тұрады. Одан кейін Е аккорды. Е аккорды тура бұл жерде АМ сияқты, солай АМ-нен былай үстіне қарай көтерілеміз. Е бұл жерде мынау бірінші саусағымыз үшінші шекте, екінші саусағымыз бес және төртінші, соңғы саусағымыз төртінші шекте тұрады. Бұл Е аккорды. Астына келетін болсақ, бұл жерде төмен, жоғары, заглушка, жоғары, төмен, үш рет жоғары, заглушка, жоғары, төмен. Ал енді бұл бірінші қағыс. Екінші қағысымыз бұл жерде екі рет төмен, екі рет жоғары, жоғары, төмен. Бұл жерде жаңағы бірінші қағысымыз сәл қиындау болады, мынау екінші қағысымыз сәл оңайлау болады. Енді өздеріңіз қай қағыс ыңғайлы, соны таңдап үйрене аласыздар. Ал енді жаңағы осы үйренген аккордтарымызбен осы әннің куплет және қайырмасын айтып көреміз. Талай жыл салып арған, кездестік үлкен қалада, өзіңмен өткен сәттерді суреттерге қойсам да, 24-те жеп тойлаймын, болмайды, болмайды, көздеріңнен айналайын, айналайын. Өзіңді ойлай беремін айға қарап, жанарыңды айдан құрап, іздеймін мен айға қарап, айға қарап сені. Сезімдерім саған ашық, өмірмен бала ғашық, кездесейік дала ғашық, бала ғашық. Ал достар, бүгінгі видео сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.